Ал полиция әлеуметтік желілерге мониторинг жүргізіп, дәрі-дәрмекті заңсыз сатқандарды анықтады. Тексеру кезінде цефтриаксон дәрісінің әр ампулуасын 1000 теңгеге сатқан адам ұсталды. Ал бұл антибиотиктің әр ампулуасы 150-200 теңге болуы тиіс. Жедел шара жүргізу барысында 27 жастағы ер адамнан түсініктеме алынды. Рейдтік шаралар барысында полиция қызметкерлері 31 жастағы ер адам мен 26 жастағы әйел адам анықталып полиция бөліміне жеткізілді. Олар Инстаграм әлеуметтік желісін пайдаланып, заңсыз медициналық дәрі-дәрмектерді сатқан. Ер адамнан 60 ампулы ингаверин, 300 ампулы цефтриаксон, 29 ампулы дексамизон тәркіленді. Әйел адамнан 3 ампулы цефтриаксон, 50 ампулы цефазолин, 3 ампулы азитромицин тәркіленді. Барлық фактілер бойынша тексеру жұмыстары жүргізілуде.